Жамбыл облысы Шу ауданы әкімдігінің білім бөлімінің алға шағын орталықты орта мектебінің химия-биология пәнінің мұғалімі Абдрахманова Динара Есенгелдіқызы. Бітірген оқу орным Қырғыз мемлекеттік педагогикалық институты. Мамандығым химия-биология пәнінің мұғалімі. Жалпы еңбек өтілім 12 жыл. Педагогикалық өтілім 11 жыл. Санатым сарапшы. Курсқа барған жылым 2019, курс аттестациядан өткен жылым 2018 жыл. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айтып кеткендей, химия сабағында оқушылардың білім сапасын және қызығушылығын арттыру, келешек ұрпаққа жеке тұлға ретінде қалыптастырып, бәсекелестікке қабілетті біліммен қаруландыру бүгінгі күннің басты талабы. Осы талапты жүзеге асыра отырып, қазіргі заманда жастарға ақпараттық технологияны байланысты әлемдік стандартқа сай мүдделі білім беру өте қажет деп елбасымыз атап өткендей, жас ұрпаққа білім беру жолында ақпараттық технологияны оқу үдерісінде қолдану мен оның тиімділігін арттырудың маңызы аса зор. Себебі ақпараттық технология ғана жаңа педагогикалық технологиялардың мүмкіндіктерін іске асыра алады. Оқушы оқу үдерісінде басты субъектісі, сондықтан баланың дамуына, оның ойлау қабілетін дамытуға, оқушы мен оқытушы арасындағы ынтымақтастығы, оқу процесіне қалыптастыру мен әртүрлі оқу іс-әрекеттерін қамтитын оқыту әдістерінің үйлесімділігінің нәтижесінде жүзеге асырылады. Менің шығармашылық жұмыс ізденісім менің жұмысымның негізгі түйіні деп, мен өз шығармашылық тақырыбында ақпараттық коммуникативті технологияны кеңінен пайдалана отырып, оқушыларға химия пәнінен қызығушылығын арттыру. Мақсатым оқушылардың сабаққа деген қызығушылығын, ынтасын оятып, танымдық белсенділіктерін арттыру. Оқытудың бүгінгі күн талабына сай өмірдің барлық саласында белсенді шығармашылық іс-әрекетке қабілетті, дарынды, ел жанды жеке тұлға тәрбиелеу. Интеллектуалдық, зиялы және білімді тұлға ретінде тәрбиелеу үшін өз әдістемелік шеберлігімді, тәжірибемді үнемі жетілдіріп отырамын. Ақпараттық коммуникациялық технология бұл компьютер, интерактивті тақта және ғаламтор. Оқушының оқуға мотивациясын арттыру және химия пәнінде оқу барысында мынандай мүмкіндіктерге қол жеткізуге болады. Оқу материалдарының мазмұнын көрнекті, түсінікті, қызықты етеді. Оқу материалдарының суреттерін динамика түрінде көрсетеді. Химиялық реакция эксперименттерін көрсетуге, яғни қопарылыс немесе улы заттармен химиялық реакциялардың, сирек және қымбат заттармен реакциялардың өте баяу жүретін реакцияларды көрсетуге болады. Оқушылардың жылдам және тиімді тестілеу өткізу, оқушылармен өзіндік жұмыстарды ұйымдастыру, анықтамалық материалдармен жұмыс істеуге үйретемін. Осыны үйрете отырып, мен өзімнің ашық сабақтарымнан мынандай көріністерді сіздерге көрсеткім келіп отыр. Өз сабағымда ақпараттық технологиялардан бейнеролик көрсетемін. Бейнероликтерді көре отырып, жаңа әдіс тәсілдерге салып, оқушылар өз ойларын жүзеге асырады. Міне, тағы да эксперимент есептерді шығарған кезде, лабораториялық жұмыс жасаған кезде мынандай жетістікке суреттерге сіздерге ұсынғым келіп отыр. Менің осындай ашық сабақтарды өте отырып, менің мынандай жетістіктеріме тоқтала кеткім келіп отыр. 2017 жылы диплом республикалық қашықтық олимпиададан 3-ші орын. 2017 жылы менің үздік презентация сабағында 2-ші орын. 2018 жылы облыстық байқауда үздік баяндама оқып 1-ші орынмен марапатталдым. 2018 жылы сертификат рухани адамгершіліктің білім берудегі өзекті мәселелері. 2018 жылы сертификат үздік сабақтар. 2016 жылы жас талап интеллектуалды ойынына қатысып, жақсы шәкірт тәрбиелеген үшін алғыс хаттармен марапатталдым. Және де 2016 жылы үздік портфолио байқауына қатысып, облыстық дәрежеде 3-ші дәрежелі дипломмен марапатталдым. 2019 жылы үздік интерактивті сабақтан облыстық байқауда 2-ші орын иелендім. 2019 жылы ғылым таксономиясын тиімді пайдалану онлайн сабақ өткізіп, сертификатпен марапатталдым. 2019 жылы республикалық семинарда өз үлесін қосқан үшін алғыс хаттармен марапатталдым. Міне менің жетістіктерімнің көрінісі осындай. Және де алтын кітап таңдаулы тұлға энциклопедиясына еніп, құрмет грамотасымен марапатталып, сертификаты маған ұсынылды. Және де биыл Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналған Жаратылыстану математика ғылымдарының арасында оқушылар арасында қашықтық олимпиадада 10-ші сынып оқушысы Қаскең Қызыгүлім қатысып 1-ші дәрежелі дипломмен марапатталды. Нәтижесі
Ұстаздық мамандықтың ерекшелігі оның нәтижесінің ұзақ жылдары соңынан көрінеді. Сол үшін де ұстаздық еткен төзімділік пен табандылықтың талап етеді. Өзім тәрбиелеген, оқытқан, білім берген оқушыларым парасатты, білімді, белгілі қызметкер, үлгілі шаңырақ иесі, жанашыр, әлеуметтік ақылшы азамат болып шықса, бұл ретте менің тілер қосар үлесім бар деп білемін. Менің оқушыларым бейінді пәндер ретінде ұлттық бірыңғай тестілеуде химияны таңдап, жоғарғы оқу орнында грант иегерлері атанып, бүгінде белгілі бір дәрежеде мемлекет қызметкерлері болып жұмыс істейді. Химия пәні бойынша 3 жылдық білім сапам мониторингім. 9-сыныпта 2017-2018 жылы 55% көрсетті. 2018-2019 жылы 65% көрсетті. 2019-2020 оқу жылында 80%-ға жеткізді. 10-сыныпта 2017-2018-де 60%-ға көрсетті. 2018-2019 жылы 64%-ға, 2019-2020 оқу жылында 67%-ға көрсетті. Соңғы 11-ші сынып оқушыларым 2017-2018-де 77%, 2018-2019-да 77% көрсетті, 2019-2020-да 78% көрсетті отыр. Және де аудандық пән олимпиадасына қатысып, 3 жылдық көрсеткішімде де 100%-лық көрсеткішті көрсетіп отырмын. Химия пәні бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуде 3 жылдық нәтижемде 100% көрсетіп, грант иегерлері болып отыр. Әрине, жоғарыда аталған жетістіктерім менің ұстаздық болмысымызды анықтаған мен менің нақты ұстанымым. Мен кіммін? Қатардағы ұстаздардан бірімін. Көргім келеді шәкірттердің биігін. Не үшін үйретемін баланы? Бала деген ертеңгі қазақ жалғасы. Жалғасы ол отанымның жастары. Кімді мен үйретемін және қалай? Құқылы әрбір шәкірт білімге сай. Сондықтан да зерделеп зерттеймін де, мақсат үшін қолданамын. Әдіс талай. Қазақтың еселенсе несібесі, гүлдене берсе игі киелі елі, сол ұрпақтың бәрі де мектеп көрген, мені бұл ұстаздықтың, міне бұл ұстаздықтың нәтижесі деп айтқым келеді. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.